Интернетте деструктивті идеялардың насихатталуы күрт өсті. Әлеуметтік желілердің ықпалы күшейген сайын өшпенділікке негізделген экстремистік ұрандар көбейді. Псевдо-шейхтар жастардың діни сауатсыздығын пайдалануда. Білім алып, кәсіп меңгеруге үндемейді. Дойыр догмамен отбасының, ортаның, мемлекеттің шырқын бұзуды көздейді. Деструктивті діни ағым өте белсенді жұмыс жасайды. Бұлар көше аралап жүрместен, табанын тоздырмастан, өздері белгілі бір мемлекеттерде отырып, әлеуметтік желі арқылы пәтуаларын беріп жатыр. Халыққа айтарымыз, бұндай жалған уағызшылардың уағызына ермей, өзіміздің төл мәдениетіміз, төл дініміз, сан ғасырлық ұстанымымыз, дін мен дәстүріміз дейміз. Осыны тыныштықты насихаттап, осы елде, жерде қызмет қылып жүрген негізгі ресми дін мамандары бұл қазір біздің мешіттегі имам ұстаздарымыз. Ернар интернетте дау қуып, қызыл кеңірдек болып айтысып, дәстүр төңірегінде тартысып, зайырлы қоғамды даттап, мұсылман әлемінің құтын қашырған содырларды жақтаған топқа қосылды. Әлеуметтік желіде көпірі сөйлеп, лепре уәде бергендерді көгендеулі қозыдай үйіп тыңдапты. Табынған, деструктивті идеологияны таратқан. 9 адам сотталдық. Осы отырған группада. Мекемеге түскен себебінің бірі сол білместіктен. Интернет тармақтарына сол тексерілмеген ақпаратты жібергенім үшін осында келіп отырмын. Ділмұрат, Назратулла дегендерден аулақ болыңыздар, оларға жақындамаңыздар. Өзін салафизмға жатқызып жүргендер, жаңағы өздерін шейх деп есептеп жүрген жаңағы адамдардың артынан арбауына алданбай, жаңағы оларды тыңдамай жүрулерін кеңес беремін. Ділмұраттың болсын, Назратулланың болсын, немесе солардың тектес болған тұлғалардың айтқан аудио-видео лекциялары тыйымдалған сот органдары арқылы. Олардың айтқан діни мотивтегі уағыз насихаттарында қоғамды бөлінушілікке, діни алауыздық тудыруға себеп болатын жаңағы айғақтар болғандықтан мемлекетке жаңа салық төлеу харам деген сипатта Ділмұраттың бір уағыз насихаты бар. Меккедегі шейхтары бұл салық турасында қойылған сұраққа керісінше салық төлеу қажеттігін олардың Ділмұраттың шейхтарының өзі солай жауап беріп жатыр. Ал демек одан алған ақпаратын елге келіп бұрмалап, өзінің нәпсісіне, өзінің қалауына идеологиялық тұрғыдағы жамағат жинаудың бір методологиялық әдісі. Көрдіңіз бе, салық төлеу мемлекетте болмайды деген бір ғана уағыздың салдарынан қаншама арада жамағаттың арасында түсініспеушілік туындады. Жалпы радикалды ағымның идеологтары исламдағы діни құқықтық жүйені бұзды. Хат танымайтын наданға пәтуа шығартады. Мәзһаптардың маңыздылығын жоққа шығарады. Салдарынан жұтаң ойлы, терең тамырдан нәр татпайтын ұрпақ қалыптасты. Өзін жаңағы салафизмді жүрміз, салафизм деп өзін атап жүрген жаңағы жастар, олардан білім алу дұрыс емес. Білім алмаңыздар, тексерілмеген ақпараттарды, діни ақпараттарды алмауларын жастарға кеңес берер едім. Неге десеңіздер, қазіргі кезде өзін білімдімін деп санап жүргендер өте көп. Олардың бәрі білімді емес. Уағыздарды, діни сабақтарды тек қана арнайы мешіттерден, имамдардан, білімді теологтардан, Қазақстан діни басқармасынан, уәкілдерінен алуларын мен кеңес беремін. Елімізде діни экстремистік, радикалды мазмұндағы сайттар анықталып, бұғатталып жатыр. Бірақ халықаралық деструктивті ұйымдар форматтарын жиі өзгертіп, жаңа домендер құрып, сөз бостандығы деген желеумен әр елдің хостингтерін пайдаланады. Провайдерлердің шетелдерде болуы мәселені қиындатады. Түрлі экстремист террорист ұйымдар бар. Олардың кітаптары. Мысалы, бізге келген күнде біз оларға бірден теріс қорытындымен жібереміз. Мемлекет бұл салаға шынымен өте жоғары деңгейде қарап жатқандығын байқауға болады. Бұрынғымен салыстырған кезде қазіргі уағызшылардың сапа деңгейі де артқан. Ол да қазір біздің мониторинг жұмыстарымызда, бақылау жұмыстарымызда көрінеді. Яғни адамдардың қоятын сұрақтарды, жауап беретін тұлғалардың жауаптары да қазір өзгерген шыны керек.
Ернар 7,5 жылға сотталды. Абақтыдағы азап есін жидыртып, бүлікке бастайтын идеядан бас тартты. Жол торауылдап жүрген 3 баласын ойлайды. Бірақ терроризм насихаттағандарға заң қатал. Жаздым, жаңылдым дегенге қапастың болат қақпасы оңайлықпен ашылмайды.